Қазақстанда ядролық қалдық қоймасы болмайды. Радиациялық қалдықтар болашаққа балта шабады. Сондықтан ел үкіметі бұл мәселеге жол бермейді. Журналистермен болған брифингте мәжіліс депутаты Мәулен Әшімбаев осылай деп мәлімдеді. Ал МАГАТЭ-нің қазақ жерінде ядролық отын банкін құру бастамасын айтсақ, бұл басқа әңгіме. Аталған қорды салу туралы келіссөздер әлі де жүргізіліп жатыр. Келісімдер аясында халықтың қауіпсіздігі мен денсаулығы ерекше назарға алынған, деді депутат. Ядролық отын банкін құру бастамасы ядролық технологиялармен қаруды таратпау мақсатында жүргізіліп отыр. Құрылып жатқан қорды ядролық отынға саяси не басқа себептермен мұқтаж немесе оранға тәуелді елдер пайдалана алады. Осы орайда депутат жуырда Санкт-Петербургте ядролық қарумен күресудің тиімді жолдары талқыланатын халықаралық конференция өтетінін мәлімдеді. Алқалы жиынға мәжілісмендердің өздері ұйытқы болған. Халықаралық шара осымен екінші рет өткізіледі. Конференцияда Петербургта екі бағытпен өзіміздің әріптестерімізбен әңгімелессек, пікір алмассақ па деген жоспарымыз бар. Бірінші бағытымыз ол енді мына қазіргі замандағы ядролық қаруға қарсы механизмдердің тиімділігін арттыру. Халықаралық ұйымдардың осы бағыттағы жұмысының тиімділігі тиімді ме, бір жер болмай жатыр ма, осы мәселелерді қарастырамыз.